Бауыр еті баласы жаңа отау құрып, шаңырақ иесі атанса, әрбір ата-ана үшін бұдан асқан бақ болмас. Бейбіт заманда берекеге бөленіп, соңын мерекеге ұластырмақ ниеттегі Қарақұрсақ елі Бөпебаевтар әулетінің ат ұстар азаматы Дулат шаңырақ көтермек. Құрметті ағайын туыс, бауырлар, нағашы жиен, бөлелер, құда жекжат, дос жаран, әріптестер, сыныптастар мен көршілер. Біз сіздерді қазанның 26 жұлдызы сағат 18:00-де болатын Дулат ұлымыз бен Елерке келініміздің шаңырақ көтеріп жатқан мерейлі тойымыздың сыйлы қонағы болуларыңызды сұраймыз. Мекен жайымыз: Алматы қаласы, Гүлдала ауылы, Гранд Тумар Холл мейрамханасы. Той иелері Дәлелхан, Тұрымхан. Келіңіздер, біз сіздерді асыға күтетін боламыз, ағайын.